Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, алдымен аңдатпа. Базарлардың жай-күйі жергілікті билікті алаңдатып отыр. Тиісті талапқа сай келмейтін сауда орындарына қатаң шаралар қолданылмақ. Биыл күршегу науқаны бір аптаға кешеуілдеді. Агрономдар егіс таласында өзекті мәселелерді ортаға салды. Қазақ күресінен алтын белбе облыстық турнирі мәресіне жетті. Бозгілем додасында сыр барысы анықталды. Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Кадрлық өзгерістер, талапқа сай емес базарлар, ондағы санитарлық тазалық, өрт қауіпсіздігі мәселесі, цифрлық эфирлік телехабар таратудың облыстағы жағдайы, балалардың жазғы демалысы, жерді пайдалану, құрылыс талаптарының сақталуы бүгін өткен аппарат мәжілісінде қаралған басты мәселелер болды. Бүгінгі аппарат мәжілісінде 5 мәселе қаралды. Әуелі орын алған кадрлық өзгерістерге тоқтала кетсек. Осы уақытқа дейін облыстық жұмылдыру дайындығы басқармасының басшысы қызметін атқарып келген Серік Сермағамбетов аумақтық кәсіподақтар бірлестігінің төрағасы болып тағайындалды. Ал жұмылдыру дайындығы басқармасының басшылығына Асылбек Шаменов лайық деп танылды. Ол қала әкімінің орынбасары қызметінде болғанды. Облыс әкімі аппараты басшысының орынбасары қызметіне қала әкімі аппаратына жетекшілік еткен Еркін Турабаев келді. Осылайша облыста біршама кадрлық ротация орын алды. Цифрлық эфирлік телехабар тарату уақыт талабы. Біздің облыс оған 2019 жылдың бірінші жартыжылдығында толыққанды қосылып болуы тиіс. Осы ретте атап өту керек, облыс көлемінде жүргізілген талдамалық көрсеткіштер бойынша Байқоңыр қаласында ұлттық цифрлық телехабар тарату қызметіне қосылғандар тұрғындар саны 28%, яғни қала аудандар бойынша ең төменгі көрсеткішті құрап отыр. Бұл бағытта аймақта ең төменгі көрсеткіш Байқоңыр қаласында. Яғни ондағы бауырларымыз өзге елдің идеологиясын санасына сіңіріп жатыр деген сөз. Бұл мәселе тез арада шешімін табуы тиіс деген тұжырым жасаған облыс әкімі құзырлы орын жетекшілеріне тапсырма жүктеді. Ақай мен Төретамда да жағдай мәземес. Ондағылар спутниктік каналдар арқылы көршілес елдің хабарын көріп отыр. Мәжілісте басым мән берілген мәселе базарлардың жай-күйі. Қалада 15 базар бар. Соның бірнешеуі талапқа сай емес, деді облыстық кәсіпкерлік және туризм басқармасының басшысы Бақытжан Намаев. Олардың қатарында Сыбаға, Асбол, Султан, Талғат базарлары аталды. Кез келген тұста жайма базар араласып жатыр, тамағы мен киім бұйымы. Өрт сөндіру гидранттарының жайы да мәз емес. 20 сауда киіммен базарларды тексеріп шықтық қазіргі кезде. Өрт қауіпсіздік саласында көп кемшіліктер бар, қателіктер. Оны біздер қазір үлкен талдау жүргізіп, сізге ақпарат беріп тұрмыз жақында. Былтырдан бері екінші жыл қатарынан жаңағы ерекше тәртіп бойынша нысандарды тексеру базарлар мен мына сауда орындары қазір тексеруге жоспарлы түрде кірілмей тұр. Алтыстанған болатын. Сауда базарларын заман талабына сай жаңартуға ұмтылуға міндеттіміз. Бұл өте маңызды мәселе, әлеуметтік мәселе, ең бірінші адамдардың қауіпсіздігі мен халыққа сапалы қызмет көрсету мәселесіне көңіл бөліну керек. Бұл ретте жергілікті полиция басшысына да тиісті тапсырма берілді. Халықтың ортасында жүрген атқамінерлер қалтасының пайдасын емес, ел алдындағы абыройын ойлағаны әсте дұрыс, деді облыс басшысы. Расында, Ұлы Жібек жолының бойында жоғары сауда мәдениетін дамытқан қазақ 21-ші ғасырда неге салақтық пен салғырттыққа бой алдыруы тиіс? Балалардың жазғы демалысына қатысты да мәселе өзекті үйінде. Лагерлердің барлығы жазғы демалысқа әлі әзір емес. Ахуалды зерттеу үшін облыс әкімінің орынбасары Руслан Русеновке тапсырма берілді. Ол облыстағы барлық лагерлердің жай-күйін өз көзімен көріп шықпақ. Жердің пайдаланылуы мен қорғалуына қатысты да тың дерек баршылық. Үш айдың ішінде 81 заңбұзушылық дерек анықталды, деді өз хабарламасында сала жетекшісі Қайрат Тоғызбаев. 648 гектардың үстіндегі жер учаскесі мәжбүрлеп алынған. Сотқа 8 талап арыз берілген. Облыста қазіргі күні 55 әлеуметтік нысанның құрылысы жүруде. Олардың сапасын бақылау басты назарда, деді құзырлы мекеме басшысы Марсбек Молдабаев. Құрылыс компанияларына 31 тексеру жүргізіліп, 10 нұсқама берілді. Мәжілісте қаралған әрбір мәселеге қатысты тиісті тапсырмалар берілді және оның орындалуы қатаң қадағалауда болатыны ескертілді. Айнұр Тұңшыбаева, Ахан Алиев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Биыл облыс диқандары 177 мың гектар алқапқа егін егуді жоспарлап отыр. Оның 88 мың гектары дәнді дақылдар болса, 10%-дан астамы бау-бақша өнімдеріне арналмақ. Егіс саласында бас қосқан ауыл шаруашылығы саласының мамандары өзекті мәселелерді ортаға салды.
бойынша 91 мың гектарға сыр салысы егілсе, биыл күріштік көлемі 10 мың гектарға азайған. Бұл ретте диқандар тұқымның өнімділігіне баса мән бермек. Қазіргі таңда көктемгі дала жұмыстарына қажетті техникаларды дайындау жұмыстары жүруде. Сондай-ақ егістікке қажетті жанар жағармайды тыңайтқышта тасымалдау қолға алынған. Ескеретін жайт, агрономдар биыл ауа райының қолайсыздығына байланысты күріш егу бір аптаға дейін кешеуілдеді дейді. Ауа райының салқындығына байланысты көктем бізде бір аптаға жоқ жаңа кеш шығып отыр. Сондықтан байланысты мынау жұмыстар да кеш басталды. Дегенмен осы бүгінге дейін мынау жаздық бидай, арпа, сұлы, масақ дақылдарда негу толығымен аяқталды. Сол сияқты мына әртараптандыру уақытындағы мақсар дақылын егуде біз 10 мың гектар межелеген тұғынбыз. Былтыр 6 мың гектардың көлемінде еккенбіз. Бұл жұмыстар қазіргі аяқталды. Тағы бір негізгі мәселе көктемгі егіске бұл тұқым мәселесі. Тұқым мәселесі бізде күріш егісіне 21 мың тоннаның үстінде тұқым пайдаланылады. Ол бүгінгі таңда тазаланып себу комиссиясына жеткізілді. Шаған жер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің үлесінде 5000 гектарға жуық егістік алқабы бар. Қазірде мұнда 350-ден астам адам еңбек етеді. Былтыр күріштің әр гектарынан 58 центнерден өнім алған серіктестік биылда жоғары межеден көрінуді міндет етіп отыр. Біздің шаруашылық биылғы межесі күрішті 2900 гектар жерге жатқызбақшымыз. Ал ерте көктемде 418 гектар жерге жоңышқа тұқымын жайғастырдық, 100 гектар жерге бидай тұқымын орналастырдық. Қазіргі таңда 1347 гектар жер осы ескі жоңышқамыз бар. Соны қазір тырмалап, суғарып жатырмыз. Ал енді шаруашылық жылда жақсы өнім алып жатыр ғой. Күріштен де жаңағы жоңышқадан да мен енді бүкіл облыс егіншілеріне айтатын егіндері мол болсын. Өнімдері жоғары болсын, елдің абыройын асқақтатып жүре берейік. Шаруалар үшін маңызды мәселенің бірі тыңайтқыш таңдау және оны қолдану әдіс тәсілдерін талапқа сай орындау. Бұл ретте дала семинарына арнайы мамандар шақыртылған. Олар тыңайтқыштар төңірегінде кеңінен түсіндірме жүргізді. Приехал для того, чтобы сельхозникам объяснить, как правильно оформляются заявки. Біз мұнда ауыл шаруашылығы саласы мамандарына тыңайтқыштарға тапсырысты уақытында беру мәселесін және оны алу жолдарын түсіндіріп жатырмыз. Осы арқылы олар 50% көлемінде субсидияға ие болады. Амафос минералды тыңайтқышын және фосфогипсті ұсынамыз. Фосфогипс ол өндірісіміздің қалдығы болып саналады. Дегенмен тұзды жерді тыңайтуда әсері ерекше. Бізде бұл тыңайтқыштың мол қоры бар. Сондықтан облыс әкімдігімен келісіп, оны тиеу және жөнелту жұмыстарын өз мойнымызға алып тегін береміз. Шаруалар тек тасымал шығынын ғана төлейді. Семинар барысында мамандар жоңышқа тұқымын жаңарту жайында ойласты. Бүгінде қолданыстағы жоңышқа тұқымының тозығы жетіп, шығымдылығы азайған. Мұндай мәселе бау-бақша мен өзге де дәнді дақылдарда кездеседі. Сондықтан аймақта түрлі бағыттағы тұқым шаруашылықтарын дамыту қажеттілігі туындап отыр. Сондай-ақ егістік көлемін көбейте бермей, еңбек өнімділігін арттыруға баса мән беру қажет, деді облыс әкімінің орынбасары. Жиылғандар агросалаға ғылыми жетістіктерді енгізу арқылы бұл мәселелерді еңсеруге болады деген ортақ шешімге келді. Асқар Тәжиев, Талғат Сыдық, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан. Қазалы татулығы ұйыған жастары жасампаздыққа ұмтылған киелі өлке. Сан ұлтты бір арнаға тоғыстырған ауданда 10-нан астам ұлттың өкілдері тату тәтті күн кешуде. Олар өз салт-дәстүрі тілімен қоса қазақ халқының да ұлттық құндылықтарын қадір тұтады. Бірлікті ту еткен, тірлікті түлеткен өңірдің мамыражай мерекесіне тілшіміз Тәжімұрат Әлжанов қатысып қайтты. Көкке көгершін ұшырып, елдің бейбітшілігін тілеп тұрған мына бүлдіршіндердің арманы асқақ. Мүмкіндігі шектеулі балалар науқастығына айығатынына үмітті. Орталықта туа бітті сал ауруымен тіл мүкістігі бар 74 бала біліммен ем алып жатыр. Талапты өрендер бірлік мерекесінде қабілет қарындарының өзгелерден кем түспейтін өнерлері арқылы паш етті. Жалғыз мектепке ғана дайындамаймыз балдарды, біздің орталықта оңалту қоса жүреді. Яғни ДЦП-ның ауыр түрлеріне келген балалар, сал ауруына ұшыраған балдар жәймендеп бірінші, жаңа айтады ғой, екінші қадамды жасап жатырмыз. Бұл біздің ЛФК мамандарының жақсы нәтиже көрсеткенінің арқасында деймін. Тіпті бұл жерге өзге облыстардан келіп ем қабылдаушылар бар. Өткен жылы ғана жұмысын бастаған орталық 10-нан астам баланың қатарластарымен бірге мектепте білім алуына мүмкіндік жасады. Осыған келгелі әйтеуір жақсы болып жатырмыз. Осы кеңінен өрлей берсін деймін. Бірінші май мерекесі құтты болсын, бәріңізге де рахмет. Алтындай уақыттарыңды бөліп, балаларымыздың қуанышына ортақтасып келіп атқан.
Мереке аясында Қазалы топырағының тумалары арасында футболдан турнир ұйымдастырылды. Аладоп бәсекесіне Қазалы ауданынан екі команда және еліміздің әр өңіріндегі жерлестерінен құралған замандастар Астана командасы қатысты. Татулық пен достықтың үлгісін көрсеткен бәсеке жоғары дәрежеде өтті. Бұл енді бірінші жастарды спортқа алу, ардагер спортшылардың осы кезге дейін алды 60-тан асқан, ең кішісі 45-46-та. Әлімге дейін осы спортпен шұғылданатын білдіреді. Бірнеше жерде осы турнир өткен Қостанайда, Астанада, Алматыда, Қызылордада осы 10 жылдық орай тойымызды, мерей тойымызды біз Қазалыда туған жерімізде өткізгіміз келді. Барлық командаға сәттілік тілейміз. Мамыражай мереке орталық алаңында жалғасты. Барлық ұлт пен ұлыстың дәстүрі жаңғырды. Берік бірлігіміз бен тату достығымыздың дәнекерінде болған шарада әнде айтылды, биде биленді. Ардақты ағайын, бүгінгі мереке сан ғасырлар бойы Қазақтың кең байтақ даласында мекен еткен ұлттар мен ұлыстардың ынтымағы одан әрі нығайып, арман тілегін бір ғана қостыратын күн. Бүгінде мерейлі мерекеге әр отбасыға мол бақыт, ашық аспан, бақ, береке тілеймін. Ішкі татулығымызбен берік болып, еліміз еркіндей берсін. Мерекеден мерекеге жақсылықпен, жаңа табыспен жете берейік. Бұл мереке көпұлтты халқымыздың тамаша дәстүріне, бейбітшілік пен өзара түсіністің символына айналғандығымен ерекше. Сондықтан жиналған жұртшылық алғаусыз тілектерін айтып, бірліктің баянды болуын, елдің тыныштығын тілесті. Біз әже көрген адамбыз, әжеміздің айтуынша біз Қазалыға баяғы революция кезінде, қуғын сүргін кезінде ата-бабаларымыз сол Совет одағының қуғыншылығынан қашып осы Қазалы жеріне келіп қоныс тіккен екен. Қазақ халқымен кең құқылы, тереземіз тең, керегеміз кең болып тату тәтті өмір сүріп келе жатқан жайымыз бар. Біздің баға жетпес байлығымыз бабалардан өсет боп қалған халқымызға қасиет боп қонған береке бірлігіміз, ал құнды қазынамыз тарих табыстырып тағдыр тоғыстырған халқымыз. Қазалықтар ынтымақ һәм бірліктің бекемдігін осылай дәріптеді. Тәжмарат Әлжанов, Ахан Әлиев, Төреған Қожахмет, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан. Берекесі артып, ауызбіршілігі жарасқан, ырысы тасып, ынтымағы ұйысқан аралдықтар да бірлік мерекесін тойлады. Жылдағы дәстүрге сай орталық алаңда бас қосып, салтанатты шеруге шықты. Ұлттық құндылықтарды ұлықтап, ат бәйгесін ұйымдастырды. Теңіз аймақтағы айтулы шарадан әріптесім Әкімжан Жолтаевтың бейнематериалы. Берекені көктен емес, бірлігі мол көптен тілеген аралдықтар Қазақстан халқына ортақ мереке, достық мерекесін ерекше сән салтанатымен атап өтті. Сан ұлттың өкілдерін бір шаңырақ астында ұйыстырған игі шарада аудан әкімдігінен бастап спорт, денсаулық, білім, мәдениет саласының қызметкерлері салтанатты шеруге шықты. Қолдарына қызыл жасыл гүл ұстаған аралдықтардың көңілі көктем. Себебі 1 мамыр достық, ынтымақ, бірлік мерекесі. Өкілдері, номері 30-шы мектеп лицейі, Жазира балабақшасының ұжымдары. Шеруді қазақ ұлтының өкілдері бастап шықты. Мұнан кейін түрік, қырғыз, орыс, өзбек, украин, тәжік, кәріс, татар, армян, грузин, индия халықтарының ұлттық киімдерін киген 2000-ға жуық адам орталық алаңда сап түзеп, думанды шараның сәнін келтірді. Жиналғандар зеңгір көкке бейбітшілік құсы ақ көгершін ұшырып, елдің тыныштығы мен береке бірлігін тіледі. Біздің Қазақстанда не көптеген ұлт өкілдері өмір сүруде, біз осы Қазақстанның атынан осы ұлттарды қонақ жайлығымызбенен, жомарттығымызбенен, бірлігімізбенен, ынтымағымызбенен, солармен достығы ретінде тату тәтті өмір сүріп жатырмыз. Шеруге қырғыз ұлтының өкілдері болып шықтық. Бұл мереке барша Қазақстандағы халықтар мерекесі. Осы күні біз бүкіл Қазақстандағы халықтардың татулығын, бірлігін, берекесін тату тәтті өмір сүріп жатқанының айқын көрінісін көрсетеміз. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығара біліп, бір шаңырақ астында соншама ұлт өкілдерін біріктіре білген қазақ ұлты жасасын деймін. Мереке баршаңызға құтты болсын. Қазақстанның болашағы дами берсін. Біз ұстаздар атынан бүкіл қазақстандықтарды мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Мереке құтты болсын. Елімізде бүгінде 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілдері достық атты ынтымағы ұйысқан шаңырақтың астында тату тәтті күн кешуде. Ал 75 мыңнан астам халқы бар арал ауданында 11 ұлттың өкілі бар. Жүз басқа болса да жүрегі бір, тілі басқа болса да тілегі бір өзге ұлт өкілдері қазақ салт дәстүр әдет ғұрыптан аттап өткен емес. Қашанда игі істің қасынан табылып, мерекелік кештерге белсене атсалысады. Салтанатты шарада сөз алған аудан әкімі мұның бәрі әрине мызғымас достық пен береке бірліктің нәтижесі екендігін тілге тиек етті. Жас дамып келе жатқан Қазақ еліндегі алпауыт жұмыстар,
әлемдегі терезесі тең елдердің қатарында болуы да осы татулық пен бірліктің тірлігі жарасқан берекелі өмір сүріп жатқан көп ұлтты халықтың арқасында деп білеміз. Сондықтан барша қазақ елінің азаматтарына, Арал ауданының барша отбасына, Арал ауданындағы азаматтарға зор денсаулық тілей отырып, әрбір шаңыраққа құт береке әкелсін. Бірлік мерекесінде өзге ұлт өкілдері ән айтып, би билеп, дәстүрімізді дәріптеп, тәрбиелік мазмұнды көріністер қойды. Бүгінде Арал ауданында ұлттық спорт түрлері жақсы дамыған. Әсіресе ат бәйгесі жиындастырылып, аламанға ат қосатындардың қатары артқан. Сөзіміздің айқын дәлелі міне. 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі күні мерекесіне орай орталық атшабарда ат бәйгесі ұйымдастырылды. Ауыздықпен алысқан асау жермен жарысқан сәйгүліктер жердің шаңын аспанға көтеріп, дала досын дүбірге бөледі. Аудан әкімінің жүлде үшін өткен аламанда Қызылорда қаласы мен 7 ауданнан келген сәйгүліктер сыналды. Тай жарыстың бас жүлдесі Аралқым ауылының Астра есімді жүйрігіне бұйырса, 10 шақырымдық құнан бәйгеде тағы бір аралды қарғымақ оқ бойы озып келді. Ал 16 шақырымға созылған топ бәйгеде Сырдария ауданына қарасты Қуалкөл ауылының интерне бітілатын күрең аты топ жарды. Көпшіліктің делебесін қоздырып, дала төсін дүбірге бөлеген аламанда да басталды. 24 шақырымдық бәйгеде Шиелі ауданы Бала би ауылының Қарашық есімді қарасай күлігі топ бастап, қарсыластарын шаңғап тұр. Шиелі ауданы Бала би ауылынан келген Қарашық есімді 9 жасар Қарашық. Ертеден таз ұстап, ат жаптырып, бүркіт баптаған қазақ деген халық біз ғой. Ат жабара келген ағайын ауыздықпен алысқан арғымақтарға дем беріп, қиқу салып, тарысты доданың куәсі болды. Көш бастаған шабандоздар қаржылай сыйақыға да ие болды. Міне, теңіз өлкедегі бірлік күні осылайша ерекше сән салтанатымен аталып өтті. Әкімжан Жолтаев, Нұржан Мұзараев үшін Төреған Қожа Ахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан. Шиелі ауданы еңбеккерлерінің дені жеміс жидек бақша өнімдерін өсіруге ден қойған. Мәселен, Бидайкөл ауылында жеке кәсіпкер биыл тұңғыш рет көрші оңтүстік Қазақстан облысы диқандарының бақша өсірудегі тың технологиясын қолданып отыр. Сондай-ақ өңірде ет сүт бағытындағы ірі қара санын көбейтуге де басымдық берілуде. Тақырыпты тілшіміз Аягөз Қожақова тарқатады. Қанат Мұсаев білікті агроном. Көп жылдар бойы аграрлық салада еңбек еткен тәжірибелі маман биыл өз алдына жеке кәсібін бастады. Жақында ол қыс бойы жылыжайда баптаған қызанақ, қауын қарбызын 25 гектар алқапқа көшіріп алды. Бір айта кетерлігі, кәсіпкер бақша дақылдарын өсірудің тың технологиясын көрші облысқа барып арнайы үйреніп келген. Көшетті қыс мезгілінде дайындаймыз үйден. Сөйтіп наурыз айының аяқ шенінен бастап, алдын ала жерді пленка төсеп, жерді қыздырып, содан кейін мына материалдар бар. Суықта минус 5 градусқа сайтын агроволокна деп айтылады. Осы материалдар арқылы қазір ерте шығарып өнімді нарыққа. Осы мына қазіргі Шымкент Жетісай өңірімен қатар осы нарыққа ерте енгізу. 13 гектар қарбыз, 12 гектар қауынның екі түрі көшіріліп жатыр. Оның ерекшелігі бұл қазіргі таңдағы үлкен жылжайлар сияқты, сол жылжайлармен қатар піседі бұнда. Осы маусым айының бас мезгілінде уже өнім ала бастаймыз. Ал Қыдырәлі Есенбеков биыл Бидайкөл ауылының маңын алма бағына айналдырмақ. Дәлібай шаруа қожалығының төрағасы жақында 10 гектар жерге семеринка, крепсін, золотой превосход және розмарин сорттарынан 20 мың түп көшет отырғызды. Кәсіпкердің пайымдауынша 2 жылдан соң алма бағынан 10 тоннадай өнім жиналады. Оған дейін жергілікті ауылдан 15 жұмысшы алма ағаштарын күтіп баптайды. Енді Құдай қаласа 3 жылда жеміс береді. Алма ағашы сарағашта питомниктен алынды. Осы ауылға бір игілік іс, осы ауылға жақсы бір жұмыс. Ертең пісіп атса барлық жұмыссыз қалмайды әйтеуір. Өлгенде 30-40 адам жұмысқа тартылады. Шиелі ауданында егіспен қатар төрт түлікті түлетіп отырған кәсіпкерлер бар. Мәселен, Асылхан шаруа қожалығы 2004 жылдан бері күріш егумен қатар ет және сүт бағытындағы ірі қара өсірумен айналысады. Бүгінде фермада 35 адам жұмыспен қамтылған. Өткен жылы кәсіпкер Қазагро корпорациясы арқылы жеңілдетілген несиеге қол жеткізіп, кәсібін одан әрі кеңейтуге мүмкіндік алды. Осы былтыр Қазагро несие кредит корпорация арқылы кредит алып, осы фермаға оборудование алдық. 45 миллион кредит алдық. Сосын Қазагро финанс арқылы 100 миллион кредит алып, біз 2 модульный дом алдық. Біреуі убойный цех, біреуі молочный цех переработки. Производительность 1 тонна тәулікке. Биылдан бастап мал бордақылау цехі мен сүт өнімдерін өңдейтін цех іске қосылды. Ферманың осындай табысты жұмысының нәтижесінде кенттегі балабақшалар сүт, қатық, айранмен үздіксіз қамтамасыз етілуде. Айгүз Қожақбай, Сашарыпов, Түрхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.
Әбділдә Тәжібаев атындағы ғылыми тәжірибелік әмбебап кітапханасында қазақ әліпбиі тарих тағылымы уақыт талабы тақырыбында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Келелі басқосуда елімізге белгілі ғалымдар қазақ алфавитін латын графикасына көшірудің маңызы мен мазмұны туралы пікір алмасып талқыға салды. Елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында қазақ тілін біртіндеп латын әліпбиіне көшіру жұмыстарын бастау керек деп нақты тапсырма берген болатын. Бүгінде үкімет тарапынан осы бағытта ауқымды шаралар жүзеге асырылып келеді. Тіл реформасы әлі күнге дейін қызу талқыға түсуде. Сыр өңірінде бас қосқан филолог ғалымдар латын жазуына көшу қалай жүзеге асырылады, қазіргі таңда нендей жұмыстар атқарылуда деген мәселелер туралы сөз қозғап пікір алмасты. Комитет Қазақстан Республикасы үкіметінің тапсырмасы бойынша Қазақстан Республикасының тілдерді дамыту мен қолданудың 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасына біздер өзгеріс енгіздік. Негізілген өзгерістерге сәйкес бағдарламада қоғамдық пікірді қалыптастыру мақсатында қазақ әліпбиін біртіндеп латын графикасына көшіруді түсіндіру жұмыстарын жүргізу, азаматтардың жаңа әліпбиді үйренуге арналған материалдарды әзірлеу, олардың көпшілікке қолжетімділігін қамтамасыз ету көзделген. Облыстық ішкі саясат басқармасы елбасының қазақ әліпбиін біртіндеп латын графикасына көшіру тапсырмасын халық арасында түсіндіру насихаттау мақсатында филолог ғалымдар, тіл мамандар, журналистер, қоғам өкілдерінің қатысуымен ақпараттық насихат топ құрылып, жер-жерде, елді мекендерде, ұжымдарда түсіндірме жұмысын, кездесулерін өткізіп ұйымдастыруда. Латын әліпбиіне көшу бойынша облыс әкімдігі жанынан қазақ әліпбиінің жаңа графикасын жасауға ұсыныс беру мақсатында құрылған жұмыс топтың бірінші рет отырысы өткізіліп, нәтижесімен жоғарғы органдарға қазақ тілінің латын қарпіне негізделген бірыңғай стандартты жобасына ұсыныстар жолданды. Елімізде 2018-2025 жылдарға дейін латын әліпбиіне кезең-кезеңмен көшудің жоспары бекітілді. Қазіргі таңда бұл бағытта үкімет жанынан 4 жұмыс тобы құрылып, белгіленген жоспар бойынша еліміздің түкпір-түкпірінде түсіндірме жұмыстары жүргізілуде. 4 жұмыс тобы құрылды. Алғаш жұмыс тобы орфографиялық жұмыс тобы. Оған да жаңа аталған ғылыми ұйымдардың, мекемелердің, тағы да басқа ғылыми мекемелердің ғалымдары қатысады. Алғашқы нұсқасы осы жаңа емле ереженің бұл осы жылдың аяғында дайын болады. Сосын келесі жылдың бірінші жылдығында ол емле тағы да тиянақталып, аппаратын өтетін болады. Сол емленің негізінде жаңа айтқан 2019 жылдан бастап нөлдік сыныптар болатын болады. Емле дайын болып, ғалымдармен талқыланғаннан кейін, мақұлданғаннан кейін ол емле ереже үкіметтің қаулысымен бекітіледі. Жиын барысында ғалымдар мен қоғам қайраткерлері латын әліпбиіне қатысты ой бөлісіп, жан-жақты пікір алмасты. Гүлшара Башарова, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Қызылордадан Татарстанға арнайы барған делегация Бұлғар қаласында болды. Бұлғар көне шаһар, мәдениет пен өркениетті тоғыстырған қасиетті мекен, терең тарихымен ерекшеленеді. Ондағы Ислам академиясында сирек кездесетін қолжазба кітаптар сақталған. Ал осыдан 6 жыл бұрын салынған ақ мешіт кез келгенді айрықша сәулетімен таңдай қақтырады. Көне шаһар Бұлғар Еділ өзенінің жағасында орналасқан, тамаша тамылжыған табиғатымен ерекшеленеді. Сондықтан мұнда келетін туристер өте көп. Бұл жердегі ең көрнекті орын Ақ мешіт, татар ұлттық архитектурасының ақ маржаны. Ақ мешіт Болғарға кіребер жолда орналасқан муфтидің резиденциясы, медресе мен ғибадатханадан тұратын кешен 88 бағанасы бар аркадамен жиектелген. Оның ортасында субұрқақ орналасқан. Алдағы уақытта мешіттің айналасы жеміс-жидектер бақшасы мен гүл бағымен көмкерілмек. Мешіт инвесторлар қаржысына салынған. Ал имандылық үйінің жанында Болғар Ислам академиясы бар. Ол былтыр ғана ашылған. Қазір әлемнің түкпір-түкпірінен келген 100-ге жуық студент діни білім алып жатыр. Солардың бірі Зиядулла. Бір жағынан дәріс тыңдаса, екіншіден оқу орында кітапхананың жетекшісі. Мұнда кітаптың мол қоры бар. Көне құнды жәдігерлерді олар көздің қарашығындай сақтап, ұрпақтан ұрпаққа жеткізуді көздейді. Бұл Ибн Халиқанның пайғамбарлар тарихын жазған қолжазба кітабы. Бұл ең биік әз дүниеде әз болған кітаптардан бірісі. Бұл біздің 100-ге жақын бізге шулай қолжазба кітаптар да бар. Һәм біздің кітаптар бар, бірінші Татарстанда бірінші шыққан, басылып шыққан кітап басмалары. 1890-шы жылдар, 1900-шы жылдар. Бұлар біздің бұл сақалшы бик қызық. Біздің Татарстанда бір ауылда, Сарман ауылында бір бабай жер астында тақталардан қойып, ол шол жер астында сақлаған. Бұлғар мәдениеттің, өркениеттің орталығы Еділ Бұлғариясының 10-12 ғасырлардағы астанасы.
Өзінің 5 жылдық тарихында қала Еділ өңірінің ірі саяси және мәдени орталығы болған. Қаланы өз көзімен көрген араб саяхатшысы Ибн Фадлан оны сол кездің өзінде халықаралық жәрмеңке деп суреттеді. Бірақ 12-ші ғасырдағы феодалдық қырқыстардың әсерінен Бұлғар біршама уақыт өзінің маңызын жоғалтты. Батухан шапқыншылығы да қаланың дамуын бәсеңдетіп, оның ішкі жағдайын шиеленістіріп жібереді. Тек 13-ші ғасырдың 80-ші жылдарынан бастап қайта дами бастаған шаһарды 1361 жылы Алтын Орда ханы Бұлан Темір қиратат. Араға аз уақыт салып қайта қалпына келген қала 1399 жылы Ұлы Болғар қаласы деген атқа ие болады. 14-ші ғасыр Болғардың ең гүлденген кезеңі. Осы тұста қалада мұнаралы мешіт, қасиетті Николайдың шіркеуі, хандардың қабірі, монша ғимараты, тағы көптеген сәулетті ғимараттар мен қоғамдық құрылыстар салынған. Қазір ежелгі Болғар қаласы аспан астындағы мұражайға айналған. 400 гектар аумақты алып жатқан көне шаһарды орта ғасырлық урбанизмнің көрінісі деуге болады. Сондай-ақ Болғарда еуропалық архитектураның элементтері де кездеседі. Мұсылмандар үшін киелі орын саналатын өңірдегі әрбір нысанның құрылысы жоғары деңгейде жүргізілген, кескін келбеті де олардың еш жерде қайталанбайды. Петр бірдің тұсында қаланың ескі құрылыстары зерттеліп, Бұлғар қабірлерінің басына ойылған құлпытастар топтастырылып, оларға жазылған жазулар оқылды. Бұдан кей 1870 жылдан бастап кейбір ғалымдар шағын қазба жұмыстарын жүргізіп, тек көне заттар жинаумен шұғылданды. Көп жылдық қазба кезінде табылған теңгелердің ең көнесі 10-шы ғасырға, ал соңғылары 15-ші ғасырдың 20-шы жылдарына жатады. Әр кездерде жүргізілген зерттеулер кезінде табылған асыл бұйымдар мен тұрмыстық заттар қалада қолөнердің, әсіресе зергерлік кәсіптің жоғары деңгейде дамығанын көрсетеді. Мұның барлығы Бұлғар өркениетінің мұражайында сақталған. Біздің ата-бабамыз осында мекендеген, сондықтан біз үшін Бұлғар өте қасиетті орын. Алыста тұрсақ та некемізді осында қиюға келдік. 922 жылы Еділ бұлғарлары ислам дінін қабылдағандықтан Бұлғар қаласындағы мұсылман татарлар үшін қасиетті мекен саналады. Татарстанда осы Бұлғар шаһарын зерттеу үшін Янару, яғни жаңғыру атты арнайы бағдарлама жүзеге асырылған. 2014 жылы көне шаһар Бұлғар тарихи археологиялық кешені ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енді. Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қызылорда телеарнасы, Татарстаннан. Жеңіс бәрімізге ортақ ұранымен жолға шыққан халықаралық медиа экспедиция Сыр өңіріне табан тіреді. Сирек кездесетін көліктер керуені ГАЗ М20 Победа маркалы темір тұлпарларынан жасақталған. Түрлі эмблемалар қойылып, ерекше белгілер жапсырылған бұл машиналар көшедегі көп көліктің ішінен көзіңе оттай басылады. Көлік керуенінің жөні де бөлек. Қырғызстан, Өзбекстан және еліміздің өзге де қалаларын қамтыған бұл бағыттың соңғы аялдамасы Сырдың басты шаһары. Мұнан соң олар жаңа жоспар түзіп, Ресейдің Челябинск қаласына бағыт алады. Жалпы халықаралық медиа экспедиция сәуірдің 17-сінде Ресейдің Ханты Мансийск автономды округының Югра қаласынан жолға шыққан. Сол уақыттан бері Астана, Қарағанды, Бішкек секілді 20-дан астам ірі қаланың үстін басып өткен, Қызылордаға Ташкент арқылы жетіпті. Собрать информацию о ветеранах. Бірінші кезекте еңбек ардагерлері туралы ақпараттарды жинақтап келеміз. Негізінде еңбек майдангерлері туралы әлі толық жазылып болған жоқ. Олар қалай өмір сүрді, қайда жұмыс істеді, қандай өндірістерде болды деген секілді. Ол туралы Орал федералдық округінде кеңінен айтамыз. Бұл Ресей, Қазақстан, Қырғызстан және Өзбекстан аумақтарын қамтиды. Осы елдердің барлығындағы тыл еңбеккерлері ауыртпалықты сезінді. Әсіресе Қазақстанға кәсіпорындардың көп бөлігі көшірілгенін білеміз. Медиа экспедиция мүшелері сапар барысында аймақтағы тыл ардагерлерімен жүздесіп пікір алмасты. Тағзым алаңындағы мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойып, соғыста қаза тапқан жауынгерлердің рухына тағзым етті. Өте қуаныштымыз осында үлкен медиа экспедицияны қазір кезде тек қана Қазақстанда емес, бұл халықаралық деңгейде өткізіліп жатыр. Үлкен жастардың арасында үлкен тәрбиелік мәнісі бар шара деп ойлаймыз. Керуенге шыққан темір тұлпарлар көненің көзіндей, кейбір көліктердің құрастырылғанына 70 жылдан асқан, сондықтан жолда тосын жағдайларға да тап боламыз дейді экспедиция жетекшісі. Жолда келе жатып, келесі бір көліктен ұшқан тас көлігіміздің алдыңғы терезесін сындырды. Жүргізуші терезеден шығып отыруға мәжбүр болды. Дегенмен терезені қайта салып алуға да мүмкіндік табылды. Қозғалыс кезінде көліктің өзге де бөліктері істен шығып жатты. Шынында олардың құрастырылғанына 70 жылдан асқан. Біздің керуендегі ең жаңа көліктің өзі соғыс аяқталғаннан кейін 6 жылдан соң шыққан. Сонда да болса әлі күнге Ресей мен Қазақстанда қолданыста жүр. Міне, Қызылордаға да жеттік. Бұл жақсы деген сөз.
Экспедиция мүшелері белгіленген межені жүріп өту арқылы жас буынға өткен тарихымызды танытуды мақсат еткен. Сапар барысында қонақтар Сыр өңіріндегі тарихи орындармен танысып, жастармен кездесуді де жоспарлап отыр. Асқар Тәжиев, Ғалымжан Жұманазар, Бекболат Әбден, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Қазақстан журналистер одағының мүшесі ақын Сатири Қазына Өзденбаеваның «Көңіл әйнегі» атты жаңа кітабы жарық көрді. Еңбекте автордың сырлы да шуақты әңгімелері жинақы қисынды өрілген. Жинақта шығармашылық еңбекпен қатар дала қосында тер төккен қаламгердің прозалық туындылары топтастырылған. Поэзия, проза, сатира жанрларында қалам тербеп киелі сөз өнерімен өміріне рухани деңгей кеткен ақынның жаңа жинағы мың данамен жарық көрді. Ал бұл шығармашылық иесінің оқырман қауымға жол тартқан 5-ші кітабы келелі кеште өмірімен өнерін ұштастырған Қазына Өзденбаеваның шығармашылық әлеуеті сөз болды. Организатор болғанымды білесіздер. Қасемсуды айдаған адаммын, ЗЛ-130 деген машина айдаған адам, автопойз, комбайн айдаған, енді содан бері қарап, сол өмірден жиған тәжірибем көргенім 17-ші жылы сондай бір кішкене кітапшам шықты, тастанды қыздың тағдыры деген. Сол сияқты бұл да әйелдердің тағдыры, жетім балалардың тағдыры. Оның қасында менің өзімнің өмірімнен алынған, барлық өзім жүріп өткен іздерімді жазғанмын. Ұрпаққа өсиет өнеге болсын деп, жастарды кітап оқуға насихаттау үшін және анамның көз қуанышына айналған өзінің жақындары мен халқының алдында бір мәртебесі көтеріліп қалсын деген оймен осы кешті Тасбөгет әкімдігінің ұйымдастырылуымен өткізіп жатырмыз. Бейнетті жылдар жемісін көрер, мәуелі шаққа абыроймен жетіп, көптің алғысына бөлендінің өзі бір бақыт. Қарауылтөбедегі нөмірі 179-шы айтпай, Хангелин атындағы орта мектептің мұғалімі Гүлжан Хаджанова осындай мәртебеге ие жандардың бірі. Әуез пәнінің ұстазы білім ошағында 40 жылдай уақыт еңбек етіп, шәкірт тәрбиелеу ісіне қомақты үлесін қосты. Ұлағатты ұстазға зейнетке шығарып салу рәсімінде лайықты құрмет көрсетілді. Гүлжан Балтабайқызы шәкірт бойына өмірлік азық болар дүниелерді сіңірте білген ұлағатты ұстаз. Педагог 38 жыл бойы мектепте әуез пәнінің мұғалімі болып табысты еңбек етті. Табысты дейтініміз ұстаздан шәкірт озар демекші. 1993 жылы өткен әнші балапан байқауында оның шәкірті жеңіс тұғырынан көрінді. Жеңіске жетелеген ұстаздарым әнінің авторы Гүлжан Балтабайқызының өзі. Оның ақындығы мен сазгерлігі бір төбе. Бүгіннің өзінде талапты өрендер шығармашыл ұстаздың сазды әуеніне жазылған әуезді өлеңдерін сахна төрінде әуелетіп жүр. Бойында ұстаздықпен қатар өрілген қасиет көп. Ортасын көңілдетіп жүретін педагогтың іскер ұйымдастырушылық қабілеті де басым. Педагогикалық институттың музыкалық факультетінің алғашқы қарлығашы қай кезде де белсенділігімен көзге түскен. Еңбек жолында шығармашылық пен шабытты ұштастыра отырып, ұлттық рух, мәдени тағылым деген құндылықтардың өрістеуіне жол ашты. Ауылда ұлттық сазды аспаптар және лашкари қасықтар ансамбльдерін құрды. Жыр мүшәйраларында жүлделі орындарды еленді. Бастысы, ұстаз еңбек сүйгіштігімен көптің алғысына, шәкірттің мақтанына айналды. Ұлағатты ұстаздың баянды болмысы жайлы әріптестері былай дейді. Гүлжан өзі мектепке келісіменен өзінің теориялық білімін практикамен ұштастыруда мектепте фольклорлық ансамбль құрды, оркестр құрды, фольклорлық оркестр. Сол оркестрді құрастыру өте оңай болған жоқ. Састырнай, тайтұяқ дегендердің барлығын ауылдан жинап, оқушылармен бірге талай семинарларда, талай мектеп аралық, облыс аралық жарыстарда соны тарту етті, өте керемет шықты. Гүлжанның еңбегі ұшан теңіз. Осы мектепте 38 жыл бойы бірге үзеңгілесіп болып жұмыс атқардық. Басымыздан талай қиын замандар өтті. Кезінде мектебімізді қиымен жылтып, отымен жылтатын заманда да біз жұмыс істегенбіз. Тек өзінің ісінің шынай маманы ретінде және осы мектептің оқушыларының мәдени даму жағынан, ұлттық өнеріміздің даму жағынан үлкен үлес қосып аянбай еңбек еткен ұстаз. Бейнет түбі зейнет. Әр сабағын шәкірттерін адал болуға шақырумен бастайтын тәжірибелі мұғалімнің мерейлі мерекесінде ақжарма тілек білдіргендер көп болды. Қалалық білім бөлімі кәсіподақ комитетінің, мектеп ұжымының, бауырларының, шәкірттерінің ризашылығына, құрметіне бөленген ұстаз қуанышында шек болмады. Шәкірттерім бойына
осы мәдени мұраны жаңғырту мақсатында өзімнің тамшыдай да болса еңбегімді, үлесімді қостым деп есептеймін. Өйткені табаны күректей 38 жыл осы мектепте еңбек етіппін. Әр кез сабағыма өзімнің шығармашылық жұмысын пайдалана отырып, оқушылардың бойына әр кез ұлттық дәстүрімізді жаңғыртып отырамын. Бойдағы білім білігін, қарым қабілетін, талантын, білімді ұрпақ тәрбиелеуге жұмсаған мәртебелі жан осылайша үлкен құрметпен зейнет демалысына шықты. Адам жанының бағбанына айналған ұстаздарға қандай қошемет көрсетілсе де артықтық етпесі анық. Шолпан Исабекова, Иса Шәріпов, Қанат Мұханбетов, Қызылорда телеарнасы. Қазақ күресінен алтын белбеу додасының облыстық ақтық кезеңі мәресіне жетті. Сайыста топ жарған түйіп алуандар шілдеде өтетін Қазақстан барысында аймақ намысын қорғайтын болады. Бүгінде Қазақстан барысы жобасы халықтық сипат алып, жанкүйерлердің ыстық ықыласына ие болған бірден бір сайыс. Тұңғыш рет Сыр өңірінде бастау алған дода кейіннен барша ел көз тіккен бүкіл халықтық турнирге айналды. Дүбірлі доданың аудандық, қалалық кезеңдеріне қатысушылар саны да жылдан жылға арта түсуде. Биыл рекордтық көрсеткіш 8600 жас балуан іріктеу кезеңдерінде сынға түсті. Биылғы дода елорданың 20 жылдық Қызылорда қаласының 200 жылдық мерейтойына арналып, Рухани жаңғыру орталығының қолдауымен өтті. Айтулы спорт түрінен өткізілетін жарыстар республикалық дәрежесінің шеңберінен шығып, Азия және әлем біріншіліктері деңгейіне өткізіле бастады. Биыл 9-шы мәрте ұйымдастырылған дүбірлі сайыс талай дарынды жастың жолын ашып, Сыр өңірі спорт жарыстарының орталығына айналды. Бұл жарыс қазақ күресінің дамуына өз септігін тигізіп отыр. Қазақ барысының алғашқы жеңімпазы шыққан аймақ үшін осы бәсеке болашақта да биік мақсатты бағындыру баспалдағы болмақ. Қазақ баласын ежелден келе жатқан дәстүрлі спорт ойындар арқылы елін, жерін намысын қорғауға, сақтауға үйретті, тәрбиеледі. Санасынан, өмірінен ешқашан шығарған жоқ. Қазақстан тұрмысы мен тіршілігіне салт дәстүрлеріне негізделген ұлттық спорт жастарды шапшаңдыққа, ептілікке, мергендікке, ұқыптылыққа, сергектілікке тәрбиелейді. Дүниетаным мен ой өрісін кеңейтеді. Дене қимылы арқылы ойы да өседі, шынығады, ширайды, санасы ашық болады. Сайыста 32 салмақ дәрежесі бойынша 250 спортшы сынға түсті. Алғашқы күні топтық кезең белдесулері өтсе, кейін финалдық бәсекелерде жарыс жеңімпаздары анықталды. Нәтижесінде командалық есеп бойынша Қызылорда спортшылары алдына жан салмады. Жаңақорған және Қармақшы ауданының балуандары үздік үштікті қорытындылады. Көп қызығушылығын тудырған түйіп алуандар бәсекесіне 15 спортшы қатысты. Қызу тартысқа толы жарыста Нұрым Сәлімгереев пен Мақсат Исақабылов ақтық сынға жолдама алып, алтын белбеуді сарапқа салды. Бұдан бұрын дүбірлі додаларда сан мәрте жолыққан азулы қарсыластар бір-бірінің қателігін аңдып бақты. Нәтижесінде аралдық балуан белсенді іс-қимылдарымен көзге түсіп, жеңіс тұғырынан көрінді. Жеңімпазға 1 миллион 170 мың теңгенің сертификаты табысталды. Сыр арланы Мақсат Исақабыловқа 630 мың теңге берілсе, сыр сұңқары Жаслан Тосымов 360 мың теңге ақшалай жүлденің иегері атанды. 2018 жылы алтын белбеу өте бейжің сәтті ақталды деген болады. Ақтық айқаста Мақсат Исақабылов деген бауыр мешіктің және де белдесу әдісімен жеңіске жетті. Қазақстан барысында Алла қаласа енді біз 2017-2017 жылы Қазақстан барысын алдық. Бәрібет Еламан Ерғалиев бауырымыз. Осы 2018 жылы осы Қызылорда облысының намысын қорғап осы күш балуан барамыз. Осы үздік үштікте көрініп Қазақстан барысының белбеуін осы Сыр өңіріне әкелу басты мақсат. Айта кетейік, биылғы Қазақстан барысына Сыр өңірінен 3 балуан қатысады. Ақтық бәсекеде белдескен спортшылармен қатар былтырғы Қазақстан барысының иегері Еламан Ерғалиев та аймақ абыройын қорғайтын болады. Құдайберген Махамбетәлі, Нұржан Музаров, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар реті осындай. Жағымды жаңалық күтіңіздер. Біздің ақпараттарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kazterka.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал енді ертеңгі күнге арналған ауа райы болжамымен танысып болыңыздар. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағай.
Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастарханы ас мәзірі тым бөлек, шаңырағы күн секілді дөңгелек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үймен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше, ләззат алсын жан сана. Арал ауданында күнде 22, түнде 8 градус жылы. Қазалыда ауа температурасы күнде 23, түнде 9 градус жылы болады. Байқоңыр қаласында күнде 24, түнде 10 градус нөлден жоғары. Қармақшыда да сынап бағанасы күнде 24, түнде 10 градус жылыны көрсетеді. Жалағашта күндіз 25, түнде 11 градус жылы болады. Сырдарияда ауа температурасы күнде 26, түнде 12 градус нөлден жоғары. Шиелде күнде сынап бағанасы 27, түнде 13 градус жылыны көрсетеді. Жаңақорғанда ауа температурасы күнде 28, түнде 14 градус жылы болады. Қызылордада күнде 25, түнде 11 градус нөлден жоғары. Ақш доллары 327 теңге 25 тиын. Евро 396 теңге 89 тиын. Ресей рублі 5 теңге 28 тиын. Қытай юаны 51 теңге 68 тиын.